Туған елінің ары мен ұжданы, бостандығы мен тәуелсіздігі үшін күрескен, момын шаруаның мүддесін қорғаған, халықтардың достығы мен туысқандығын жырлаған азамат ақын. Халықты тілмен қорғадым, сөз шындыққа келгенде бас кессе де болмадым. Құтылып жарлы кеткенше зорларды сөзбен торладым деп жырлаған ұлы Сүйінбай. Сүйінбай Аронұлының әдеби мемориалды музейі 1996 жылы 24 сәуір айында Алматы облысы әкімінің шешімімен құрылып, 1996 жылы 24 тамызда елбасымыздың тікелей араласуымен ашылды. Сүйінбай Аронұлы қазақ халқының 19 ғасырда өмір сүрген дауылпаз ақыны, айтыс өнерінің майталман жүрегі, жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың ұлы ұстазы. Сүйінбай Аронұлы Алатаудың аса сұлу бөктеріндегі Алматы облысы Жамбыл ауданы Майтөбе жайлауында 1815 жылы дүниеге келді. Аңыз былайша сыр шертеді. Белгілі бір адамның бойындағы басқаларда жоқ ерекше қасиеттері, соның ішінде ақындық өнері туралы да халық тұқымында бар өлең ақындық қонған дейді. Бала Сүйінбай Шүйбекбайдың малын бағып, шаршап ұйықтап кетеді. Сүйінбайға Қызыр баба келіп, түсінде аян беріп, «Сүйінбай, саған өлең керек пе, болмаса көген керек пе?» дейді. Сонда өлең керек деген Сүйінбайдың, «Атыңнан айналайын Қызыр бабам, түсімде таңға жуық келді маған. Білмеймін өлең деді, көген деді, сайрау құстар келіп төнді маған» деуі ақындық өнерінің бастамасы болса керек. Нағашысы Қабан Жетісудағы ақындық жыраулық өнердің ірі өкілі болған. Сүйінбай Бозбала кезінде 7 тәулік бойы сол нағашы атасының көшіне қалмай лесіп жүріп батасын алған. Академик Мұхтар Әуезов Сүйінбайдың айтыстағы өнерін өте жоғары бағалап, оны айтыс өнерінің алтын діңгегі деп атаған. Сүйінбай сан түрлі саңлақ ақындармен айтысқан, соның бәрін жеңген, әсіресе Сүйінбай мен Қатағанның айтысы адам таңғаларлығы ерекше. 1847 жылы Қырғыздың бай Шонжар манабы Орманқан шешесіне ас береді. Атақты ас Қырғыз жерінде Ыстықкөл жағалауында өтті. Бұл асты басқаруды Орманқан Қарабайтыққа тапсырады. Қарабайтық патшадан шен алған адам. Тезек Төре мырза Қырғыз қазаққа алыстан келген ақының сәлем берсін дейді. Сонда Сүйінбай өлеңмен амандасып халыққа сәлем береді. Сүйінбай Ботам, менің саған сақтаған Қатаған деген ақыным бар, сонымен айтысасың дейді. Осы айтыста Қатаған Қырғыз елінің бай манаптарын дәріптеп отырған болса, Сүйінбай ақын қарапайым халықтың бірлігін, көптігін жырлап жеңіске жетеді. Сүйінбай екі елдің бас қосқан үлкен айтысында Қатағанды жеңгенің үшін саған басына алты қанатты ақ орда, Ыстықкөлдің көбігінен жаратылған мейіз деген асқан сұлу қыз, мойнында қарғысы бар екі тазы, бір бүркіт және алтын бесік беремін деп жұрт көзінше бәйгені жариялайды. Қалың көш Ыстықкөлді жағалап батысқа беттеп келе жатты. Көл шетіне жеттік, көшті тоқтатыңдар, соңғы рет Ыстықкөліме бетімді жуайын деп мейіз өтініш етті. Мейізжан жасыма, айтыстың сертін сақтап біраз жерге алып келдім, бұдан былай менің Қырғыздағы туған қарындасымдай бол, жолың болсын деп Сүйінбай мейіздің маңдайынан сүйіп Шолпан атаға қарай шығарып салады. Сүйінбай Аронұлы тек айтыскер ақын емес, әділ төреші, Ұзынағаш болысының биі болған. 30 жылға жуық танымсыз еңбек еткен атақты тұлға әр шешкен шешімін жеке мерумен бекітіп отырған. Бөрлі байрақ үйсін дәуірінен қалған келе-келе шапырашты тайпасында сақталып қалды. Байраққа бөрі басын қою себебі түркітілдес халқы бөріні киелі санап соған табынған. Жоңғар соғысының ғасырдан астам созылған ала сапыранында Сүйінбай, Жамбыл жырлаған Өтеген, Қарасай, Саурық сұраншы батырлар, бөрі басы ұраным, бөрлі менің байрағым деп елін, жерін қорғаған, бөрлі байрақты ту етіп көтерген ерлік рухы қазіргі тәуелсіздік күнімен үндесіп жатыр. Сүйінбай Аронұлының 175, 180, 195 жылдық мерейтойлары аталып өтілді.
Былтырғы жылы 200 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде аталып өтті. Тойды тек қазақ халқы ғана емес, түбі бір түркі тілдес Түркия елі де тойлатты. Және бір қуантарлық жағдай, Анкара қаласының Қаршекер ауданында үлкен саябағы ашылып, күнмен таласа үлкен ескерткіші орнатылды.